Қордайда медицина мамандарына құрмет көрсетілді. Кәсіби мереке қарсағында ақ халатты абзал жандарды бір ортаға жиған аудан әкімі оларды марапаттап, елеулі еңбектерін ерекше бағалады. Аймақта маман жеткілікті ме? Медицина саласының жағдайы қалай? Тілшіміз айтсын. Іс-шара мәдениет үйі өнерпаздарының концерттік бағдарламасымен басталды. Кейіннен мерекелік құттықтауға ұласқан жиында аталған саланың үздіктері марапатталып, алғыс хатқа ие болған. Өз сөзінде аудан әкімі азаматтарға 18 дәрігерлік амбулатория, 8 фельдшерлік акушерлік пункт және 12 медициналық орын қызмет көрсетеді деп атап өтті. Ал жалпы стационарлық көмек 347 төсек орын арқылы ұйымдастырылыпты. Сіздердің кәсіби шеберліктеріңіз бен жанашырлық қасиеттеріңізді аудан тұрғындарына медицина көмек үздіксіз көрсетілуде. Әсіресе сала ардагерлерінің еңбегі ерекше құрметке лайық. Денсаулық сақтау жүйесінің қалыптасуы мен дамуына өлшеусіз үлес қосқан аға буын өкілдеріне шынайы ризашылығымды білдіремін. Осы абыройлы еңбектеріңізді елімізге арада адал жалғастыруларыңызға тілектеспін. Берекелеріңіз құтты болсын. Айта кетейік, мерекелік іс-шара барысында аудандық орталық аурухананың басшысы да өз мамандарын түрлі номинация бойынша марапаттаған. Үздік дәрігер, үздік медбике, өз ісінің шебері сынды аталымдарға лайық саналған қызметкерлер анықталып, арнайы сыйлыққа ие болды. Бұл өз кезегінде сала мамандарының кәсіби біліктілігі мен адал еңбегіне көрсетілген құрмет дейді ұйымдастырушылар. Врачом я работаю почти уже 30 лет. Мен медицина саласында 30 жылға жуық еңбек етіп келемін. Бұл мамандықты саналы түрде таңдадым. Дәрігерлер әулетінің жолын жалғастырдым. Арнайы құттықтау сөзімді бүгін медицина саласына жаңадан қадам басқан жас мамандарға арнаймын. Оларға сенім, кәсіби өсу және мамандыққа адалдық тілеймін. Әрине, әр дәрігердің арманы еңбегінің лайық бағасын алып, денсаулық сақтау ісінің үздігі атағына ие болу. Ақ халатты абзал жандарға арналған мерекелік іс-шара көтеріңкі көңіл күйде өткендей. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай кездесулер дәрігерлердің еңбегін дәріптеп қана қоймай, олардың қоғам алдындағы беделін арттыруға да ықпал етпек. Айта кетейік, алдағы кезеңде Қордай ауданында медициналық инфрақұрылымды жаңғырту мен кадрлық әлеуетті күшейту арқылы көрсетілетін қызмет сапасын арттыру көзделіп отырған көрінеді. Айгерім Қожабайқызы, Еркебұлан Болатұлы, Қордай 24 Ньюс.